Солтүстік Қазақстан облысында есепте тұрған 4 сотталушы кәсіп ашты. Олар бастау бизнес жобасы бойынша оқу курсынан өтіп қайтарымсыз қаржы алды. Мерзімінен бұрын босап шыққандар қандай істен береке тауып отыр? Оны әріптесім Айдарбек Айтмұхамедұлы біліп қайтты. Күніне екі рет, екі мезгіл тамақ береміз. Таңертең, кешке. Майрамбай Смағұлов шалыс қадам басса да тура жолдан тайған жоқ. Мерзімінен бұрын босап шыққан ол жаңа өмір бастауға бел буды. Кәсіпкерлік курсынан өтіп Булаев қаласынан шағын құс фермасын ашты. 100 балапаннан бастап алдында алғанымыз инкубатордан алатынбыз Петропавлдан балапандарды. Биылдан бастап өзіміз шығарып жатырмыз. Өзіміздің инкубаторымыз бар. 1000 жұмыртқаға дайын болды. Енді шығаруға болады. Шухрат Ахметов те табыс көзін тапты. Ол шетел азаматтарын шекарадан заңсыз өткізген үшін 7 жылға сотталған түрмеде нан пісіріп үйренген жігіт наубайшылық икемін бостандықта жалғастырды. Мен өзім пекарнада жұмыс істеген баяғыда. Соны интернеттен осы тандырды көріп, өзім бір қызығып, нетіп, ұзғанда қамырмен жұмыс істеп. Сол ұнады өзіме. Бүгін 80 істедім. 80 болады 100. Өзсін енді бастаған кәсіпкерлер алған қаржыларын қайтармайды. Бұл бастау бизнес жобасының гранты өңірде оның игілігін есепте тұрған 4 сотталушы көрді. Жылдың басынан бастап 105 сотталғанға 230 әлеуметтік құқықтық көмек көрсетілді. Олардың ішінде 2 сотталған бастау бизнес бағдарламасы бойынша оқу курсын өтіп, мемлекеттен оларға 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде грант бөлінді. Бөлінген ақшаға олар өз кәсіптерін ашып, бүгінгі күні халықты азық-түлікпен қамтамасыз етуде. Мемлекеттің қолдауы сотталған адамдардың үміт отын жақты. Бұл олардың қоғамға тез сіңісіп, өмірде өз орнын табуға септігін тигізеді. Солтүстік Қазақстан облысынан Айдарбек Айтмұхамбетұлы Төлеген Иманов, Хабар 24.